20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Нейробиология тармағындағы ашышлардан алып, күсіге операция жасауға қадар. Мүмкіндіктер бек қаты зор. Бұл микроскоп Япониядан апаттылар. Рүсәм Минахановқа Қазан Федерал университетіна тапшырылып, түкіліндірілген әлекеге ғарби госпитальда тағын нәрселер көрсеттілер, хам президент нейінде бұрышлар екілді. Ойза Шаймарданов. Федераль бюджеттан ақшаларыны жәліп ету өлкәсінде нейінде яңалықлар бар. Софинансирование болмаса, федераль үзәктәге қаралған ақшаны алып болмай. Дәулет думасы депутатлары һәм ішші төркімнәргә нинди бурычлар йөкләнә? Бу хакта Гүзәл Әлимова. Шаллы халкының 68 мең кешесе физик затлар өчен каралган салымнарны түләми. Нәти вакытында түләргә кирәк. Аңа бит пенялар дагын бара. Бу хакта Автоқаладан Илшат Әйюпов. Тауыш берген һәр кемгә җәмәгать транспорты бушлай. Өстәмә 56 автобус каралы. Мин сайладым беләзеге тагын нинди уңайлыклар бирәчәк. Айгөл Бәдретдинова белеште. Мадридта WorldSkills байрағы эстафетасының халықара этабы старт алды. Тантанада WorldSkills International президенті Саймон Бартли, Еш профессионалдар бірлігі генерал директоры Роберт Уразов һәм Татарстан вәкилләре қатнашты. Мадридтан соң әлем чемпионатына маңарши қабыл иткән илләр буйлап сәяхәткә чыгачак. Алардан соң Россиягә килә. 85 төбәктә, шул исәптән Татарстанның 43 муниципаль районында һәм 2 шәһәрендә булуы планлаштырыла. Казанга 22 августта WorldSkills халықара чемпионаты ачылышына килеп җитәчәк. Қазанның ғарби госпиталі бүгін яңа шәшлі башлады. 209 еллік тарихи бинаны қазір башқа мақсатларда қолыналалар. Мұнда Қазаны Федерал университетінің фундаменталь медицина институты орнашқан. Ашылышқа Рүстем Минахановта келді. Госпиталь бинасы 2012 елда ябылға шаның язмышы белгісіз болып қалған еді. Ақыр шекте ол КФУ қарамағына көшті. Мұнда қазір нейробиология ашылышлары қатты хайванларда экспериментлар өткерелер. Яңа мүмкінліклеріне Айзар Шаймарданов көріп қайтты. Бірінші операция үстелді наркоз астында ятушы дұңғызда тәжірибе ұздырыла. Мұнда үр яңа заманша жиһазлар білен шілер үсті Минахановқа да шуны көрсеттілі. Бұ Wet Lab эксперименталь медицина өзегі. Мұнда түрлі операциялар ясап, хайванларыны үйренелер, студентлардан алып, тауипларға қадар. Бұл кіші хәм кішкіне хайванларға операция ясау бөлігі. Міне мұнда үшлеушілер қазіргі уақытта көсіге эксперимент ясайының аяғындағы нервларына алып, кері тігелер. Мүмкіндіктер бек қаты зор. Мұндаға келген жиһазлар, ол, мәселен, бұл микроскоп Япониядан апаттылар. Хәтті самый ең кішкене кішінің сасуларын көрсек, парасақта жұнда көріне, и шының тігіп болайынды. Әлігі өзі Қазанның әлекегі ғарби госпиталінде әшілей бұл тарихи бина 1809 елда неге салыңын. Әмі сұңғы елларда аның язмашы шақтайтын ғысыз болды. Российның обороны министрлығы аны 2012 елда әшілеуден тұқтаты. Бұл айда таушалған бинаны бір кім алырға тілемей. Ол еңілі Қаза медицина университеті балансына көшерге тиеш болған, әмі госпиталінің язмашына Қазан федерал университеті хужа болғашқына анықлық кірі. Рүсәм Минаханов та сөзін шуны еске алудан башлады. К сожалению, Алексей Станиславович, вы не оправдали наше доверие. Когда мы этот госпиталь вам передали, вы сначала обратились, мы его передали вам. Ну, наверное, были какие-то финансовые сложности. Объект с хорошим качеством сдан в эксплуатацию. Объектның үш корпусы да тулысынша капиталь түзіклендірілген маңа барлығы 397 миллион сум ақша тұтылышыларының көпшелігі бюджеттан тыш қалғаны Татарстан хәм федерал үзәк шығымнары. Әлекі госпиталь бинасында қазір КФУ-ның фундаменталь медицина хәм биология институты орнашқан. Оқытушылар хәм студентлар бірге ішей ала. Міне Рүстем Минахановқа нейробиология бөлігінде көрсеттілер. Мұнда нерв системасын үйренәләр. Среди патологий, которые мы исследуем... Біз үйренә тұрған патологиялар арасында ишемия, бош миының жарақат алуы, эпилепсия. Бұл лабораторияда оларды тексерілген мүмкінлік бар. Ахырдан исә Рүсәм Минаханов Татарстанның медицина тармағында әйдә барушы табиплар, ғалимнар белән фикер алышты. Главная задача – сегодня материально-техническая база, оснащенность и те инвестиции, которые мы делаем в здравоохранение, они позволяют нам уже ожидать большего. Шул уақытта Рүсәм Минаханов яңа жиһазлар гына түгел, табипларның аурушыларға мөнәсәбәте дә яхшырырга тиеш дип белдерде. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, яңа Ағасыр каналы.
Бүгін Татарстан президенті балаларға яңа дәрежедегі медицина ярдәме көрсете тұрған екінші балалар сырхау қанасында қорады. Ол капитал түзіклендіру кешерді яңа жиқазлар орнаштырылған. Берді заманша медицина ярдәме көрсетірге мүмкен сабиларға әр қотта дейерлік ойын майданшықлары да бар. Президент хәм әтенелерінің бейлемесі Лейсан Сабирова материалында. Киев Тіркеу зонасынан башлана ол хазыр тулысынша ашық, ауру күнегелері мақсус сақлаушыда. Койда барасын әтиенелерге язып, оңлатып берелер. Олары да балалар ойны тұрала, ойын зоналары хәр қотта дейерлік. Удобная стала поликлиника, уютная. Бигейвет барлыққа келулер юғы ебітәлі, биг жайсызы ем, балалар біле келгенде унерға ойын юғы еді. Яңарышны бүгін президент бейледі, балалар хәм табиплар білен оралышты. Диварларны яңартудан тыш бирде хәзер кол үзәк эшли башлый, ул халыктан мөрәҗәгатьләр кабул итә. Ашыгыч ярдәм кабинеты ачыла. Капиталь ремонт лабораторияның мөмкинлекләрендә киңәйтә, ул хәзер майдан буенча зуррак һәм бирде яңадыр анализлар кабул итәләр. Сырхауханада 16 участок педиатр бригадасы эшли, 22 төр ярдәм күрсәтелә. Ремонттан соң яңа тикшерү җайланмалары сатып алына. Йөрәк, ашказан тикшерү, рентген аппаратлары яңартыла. Он позволяет делать абсолютно все ультразвуковые исследования, которые существуют. Рентгенологический аппарат, который... Элек рентген аппараты тосмалы иде, яңасы цифрлы, ул нурланышны кимете. Бу Казанның иң зур сырхауханаларының берсе, ул 2001 йылда тезелген. Береде Вахитов һәм Совет районнарының 17 мең баласына медицина ярдәме күрсәтелә. 17 ел эчендә бу беренче капиталь ремонт. Тезекләндерүгә республика бюджетыннан 155 миллион сум акча тотыла. Программа капитального ремонта. Капиталь ремонт программасы Казанның барлық балалар сырхауханаларын кулашлады. Унысында да диярлек ремонт төгәлләнеп килә. Балалар өчен уңайлы шартлар булдырылды. Медицина учреждениеларын капиталь тезекләндерү Татарстан өчен өстенлекле программа. Соңгы 6 елда 2000-нан артык хастахана яңартылган. Лейсан Сабирова, Андерсен Тальцев, Яңа-Гасыр каналы. Татарстан был федераль үзәктән 62 миллиард сум акча алырга мөтләнә, әмма кайбер программаларда катнашу өчен яңа шартлар кертелгән. Нәрсә таләп итәләр соң? Кайсы тармакларга акча юнәлтү читереклерәк? Бүген бу хакта Дәүләт Думасы депутатлары, министрлык җитәкчеләре, парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән сөйләште. Киңәшмә мәгълүмати технологияләр һәм элемтә техникумында үтте. Татарстан быел ничә программада катнашып, федераль акчага өметләнгәнен Гүзәл Алимова белеп кайтты. Техником WorldSkill стандартлары бойынша эшче яшьләрне дөнья күләм чемпионатка әзерлей зур сөйләшү алдыннан депутатларга экскурсия. Узган ел Татарстан федераль үзәктән 80 миллиард сум акча юнәткән, быел да зур бурыч тора. Потери доходов сельскохозяйственного сектора экономики продолжают расти. Объемы молока не уменьшаются. На дое уже сегодня есть информация, что почти 700 миллионов рублей. Ауыл хужалығында ғына түгіл, сәлеметлік сақлау өлкесінде де яңалықлар кетілә. Кайбер препаратлар үшін федераль үзәктен істеме ақша бөліп берілерге мүмкін. Татарстан шитте қалмасын. Нашыл мәселе бойынша бірнеше рабочий группа отырышы болды Мәскеуде. Хәм шул эшен алып барабыз. Татарстан быел 30-лап программада катнаша үзәктән 62 миллиард сум акча җәлеп итәргә планлаштыралар. Моннан тыш башка мөмкинлекләрне дә кулдан чыгындырмаска кирәк. Әйтик, Казан Түбән Новгород арасында югары тизлекле юл төзү Татарстан өчен бик отышлы булачак. Предполагаемая стоимость проекта 604 миллиарда рублей. Сторонников много, но и противников немало. Конечно, надо будет защищать и показывать, что у нас площадка уже отбита, что мы уже трассировку провели, с населением согласовали. Экологияға қағылышлы ішші тіркімнің жетекшісі Фатих Сибғатуллин. Ол кен күріш қолдықларын жиу бойынша хаманда тібәк операторының белгіленмеуіне біршіла. Қайбірлерінде белгілі, мен барысында да тіге ішті бітірелерді деймін. Ансен, дәсе айта алмайын, но бізде бұл пройденный этап. Халығаға қазір еліне. Быел федераль бюджеттан акчаларны жәлеп итү өлкәсендә яңа таләпләр дә бар. Софинансирование республикадан я башка өлкәдән булмаса, федераль үзәктәге каралган акчаны алып булмый. Менә шул борчылып торган мәсьәләне күтәрделәр бүген дә депутатлар да, һәм үзебезнең министрлык әгъзалары. Шуңа бюджетка үзгәрешләр кертергә кирәк булачак. Федераль бюджеттан акчаларны җәлеп итү өлкәсендә нинди проблемалар бар, финанслар ничек үзләштерелә, мондый киңәшмәләр шуны ачыклау максатыннан үткәрелә. Әмма әле ел башландыгына нәтиҗәләр ясарга иртәрәк, мондый киңәшмәне 3 айга бер тапкыр уздыралар. Гүзәл Әлимова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Шире біткен ешік терезелер яңартылашақ, жылық тұрбалары да алыштырыла. Бұйыл Қазандағы 296 куб фатирлы йортқа капиталь ремонт ясарға бағды етелер. 100-ден артық үйде яңа лифтларда барлыққа келерге тиеш. Бүгін ішілікле Душанбе кеңешмесінде нәқ мінә шул тұруда сөйләштілер. 300-ге яқын йортқа капиталь ремонт өткәру 2 миллиард сумға баса шақтылырақ. Руслан Хысныденов.
Эльмира Шейхразиева Карелин Курамдага 60 жил электрический тулай тұрақта, ири хам 7 яшрик қызы білен яшей, 20 яшрик улы дәу әнесінен көшіп кетерге мәжбүр болған. Бердегі шартларға түзе алмайша, канализация системасы тузған, бөлмелерде сасыйыз, жылық системасы да ескі туңып яшейлер. Қайнар су керек, тұрбаларын маштырағы керек. Міне біздің лампочкаларымызды қаралысын дейін. Айрат Гайнетдиновның береде инвалид әтесі яши ауру кішіге мұнда күн көрі айыру шақиын. Бірінші групп инвалид мен учықмейді әйбіне үйде отыра. Бізде суда йок, туалет та йок, шығыра. Ираққа барғайын шуны. Бүгін үшілікті Душан бекенешмесінде тузған тұрақ йұртлар проблемысына айырым тоқталып өттілер. Бейл қазанда 296 көп фатырлы йұртқа һәм 49 социаль объектқа капитал ремонт ясаяшақлар. Түзіклендіру үшін 2 миллиард сумға яқын ақша керек болашақ. В этом году в 11 бывших общежитиях Қозанның үлікігі 11 тулай тұрағында комплекслешілер башқарылашақ. Терезелер, ішіклер алыштырыла, кухня, бәдіреф, душ бөлмелері де оңартылашақ. Кароленко урамындағы 54-ші йыртта да дизен ішшілерінің келуі үңкітелер Қозан мері Илсур Метшин капитал ремонт барышын өзі контролде тұташағын білдірді. Особенный контроль главы районов. Район жетекшілеріне, тұрақ коммуналь хужалық комитеті уәкілдеріне мұражағат етем. Программалар бойынша олып барыла тұрған ремонт ішілерін дойми көзетіп тұруға, ремонтыны уақытында түгелілерге. Қозан халқы подрядшыларға шанышын жоғалтырға тиіш түгел. Башқаланың 40 йұртында есе 118 лифтін алыштыра шақылар, 15 жұртта пандуслар орнаштыру қаралған, 19 балалар бақшасын һәм бір мектепні де капитал ремонт күте. Руслан Құсындинов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Солымға қол сілтегендер, Шалыда 68 мың кіші милік солымын төлемеген. Бұл шәһәрнің һәр жетінші кішісі деген сөз. Нәтижеде қозна 200 миллион сумсыз қала. Бұл ақшаға үр яңа зур балалар бақшасы түзіп болар еді. Бүгін Шалының иқтисады, финанс хәлі турында шілкілі Душанбе кеңешмесінде де сөйлештілер. Солым бойынша кімге үміт зурдан төлемеушілерге қарата нендей шара көрмекшілер толырақ Илшат Аюпов. Хотлар келе тұра солымнығына барысы да төлемей. 68 мін кішінің 53 мүңіне төлеуіні тәләп етіп, яңадан хат юллағаннар. 900 жетекші де бұрышлы қызметкерлері хақында біліп тұрайшақ. Инспекция олар білен закон негізінде еш олып бара. Солым төлешілер солымнарын уақытында төлемеген үшірақта 3 ой ішінде оларға требование абуплати налогы талапіне мәжіберілі. Егер де енді солым төлеуші өзінің солымнарын требование бойынша да төлемесе 6 ой ішінде оның іші сұтқа жіберілі. Әлігі шаралар бұрышы 3000 сумнан ортып кеткен физик зотларға қоратта қолланыла. Шоңа солымны уақытында төлеп тыныш ұйықлы оңы ұқшырақ. Бұрышылар олға табада ортағына бара. Кредитларда 1 миллиард процентларда начисляться етелер, суммалары хаманда кішілердің арта, бұрышылары арта хаманда-хаманда ешерге керек. Ну, анысы бар енді бір тәржімесін. Қара керек. Нишлеп алай, нишлеп кіші төлеме екен. Ну, нашар қарым. Нады уақытында төлерге керек. Ну, аңа бет пенелардағын бара. Өзлеріне жы нашар. Әкімді возможность ек болса, нишлесін енді. Может, уақытынды күтелер берсін әрі. Шолай өлемін. Лишний өзің уақытында төлеп барған. Солым төлемеушілер уақыт юқлықны да сәбәп ете алмай. Инспекция атнаға 2 күн 19 сағатқа қадар, айға 2 тапқыр шимбе күндерінде де ішлей. Оказывается, 68 тысяч неплательщиков имущественных налогов. Мы же не можем просто так пройти мимо 200 миллионов рублей. 68 мың кіші солым төлемей. Біз бит 20 миллион сум оқшаны былайғына қолдыра алмаймыз. Бұл оқшаға шәһәрде яңа балалар бақшасы түзіп болыр еді де Ноил Мәхдиев. Бюджетқа 2017 жылда 9 миллиард сумнан артық солым ақшалары келе. Бұл КамАЗ, Ремдизел, КБК кебек зур предприятиелер һәм үстінліклі өсіш территориясы резидентларынан келген. 28 миллионов рублей на дороге не валяется. Это 2500 новых рабочих мест. 28 миллион ақша жерде аунап ятмай, бұл 2500 яңа іш орыны. Ол әлігі үлкенің шәһәр бюджетін бұлдыруын көрсетті. Тосыр қазынаға үстеме солым бере. Бүгін мұнда 21 ұйышма тіркелген, жартысы тауар жетіштіре, һәм бұл соннарда нәтиже бере. Бүгін шәһәр мэрі орынбасарларына, резидентларының санын арттыру һәм инвесторларына жәлеп ету бұрышы йүкледі. Шалыдан Илшат Аюпов, Альберт Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Хәзер олда болашақ темалар хақында. Иске музейінің яңа атамасы. Она ленит тра неоконченный портрет молодого Шаляпина. Горький хам Шаляпин музей на Гузгаршлярна Гульна Сайфадзинова курда. Тауш берген һәр кемгә җәмәгать транспорты бушлай. Өстәмә 56 автобус карала. Мин сайладым беләзеге тагын нинди уңайлыклар бирәчәк. Айгөл Бәдретдинова белеште.
Хазар ол рәсми түсті екі фамилия ерті түзіклендірден соң Қозаннан Горки есіміндегі әдәби музейінің есімін өзгерттілер. Хазар Максим Горки хан Федор Шаляпин музей деп отала. Көлемлі ремонттан соң болған өзгерішлеріні президентта көрді. Есім білен бірге бинаның жесімі нешік өзгерген, не үшін бұл музейді қомыр да көпірі Гүлна Сайфеддинова білішті. Сөз сәнгатында бірінші Толстой болса, рус музыка сәнгаты башында син тұрасың. Горки Шаляпинға язған бір хатында шулай деген бола. Бір-бірсіне болған құрмет қазір музейда ашық шағылыш таба. Музей 1940 елда ашыла, 2012 елдан ол 4 ел ябылып тұрды. Президент Рустам Миңнеханов болып кеткеннен соң аны түзіклендіру қарары қабыл етілген еді. Мұның үшін 100 миллион сом бөліп берілді. Қазір музей жаңарыш шырын кешіре. 19-шы ғасырның екінші жартысында тұрғызылған бина былай да өзінчәлігі білен айырылып тұрды. Аның подвалында пекарня болған. 1886-1887 жылдарда Алексей Пешков біреде ипи пішірушінің ярдәмшісі болып ішлеген. Бүгін мұнда қабат жаңа пішкен икмек исі келе. Түзіклендіруден соң шунды яңалық кірткенлер. Ипіні пекарнида пішірмейлер белгілі қамыр көрші бөлмеде музейінің кафесында көпірі. Бүгін Рустам Миңнехановқа да алыапқыш яптырдылар. Президент ипі пішірге үйренді. Музейда Горки тұрмышы хамижатына қораған 40 мың Шаляпинға қағылышлы 4 мың экспонат сақлана. Шаляпин істеріклері бүгінгіне барлыққа келмей. Екі шәхіс музей ашылғаннан берлі бірге атлаған. Хан Кончакның костюмы мен халаты үлініп тұра. Анасын үлініп тұра. Неоконченный портрет молодого Шаляпина рәссам Росинский ясаған. Аның инструменты тұра бар, рояль. Бүгін береді Горки оқылары да башланды. Олар башқалада 1942 елден өткерілі. Конференцияда Мәскеу, Самара, Түбен, Новгород шәһәрлерінен де сәнгат білгішлері қатнаша. Гүлнәс Сайфеддинова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін сайлауалды кампаниясының соңғы отнасы башланды. Россия президентіна кандидатларға агитация алып барыға, дебатларда қатнашырға, хәм халық білен ұшырашуға небары 4 күн уақыт бар. Соңғы мүмкінліктен нешік пайдаланалар? Бұл хақта Нияз Рахман. Россия президентіна кандидат Владимир Путиннің Қозандағы штабына бүгін Елена Ульянова келді. Көпкіна телевидение проектлары авторы, журналист, сөз елде тұрмышқа шырылышы социаль проектлар қоқында барды шылай оқ. Өз ортыңнан ертір үшін ненде лидерлік сифатлары кереклігі тұрында да сөйлештілер. Ең мүхімі олардың көздері янып тұра, бұл шырашуға да өзлері келе, біреу де мәжбүр етмей, еріклері көшқанға келгеннер бет. Қызықлы шырашу ұздырдық. Шырашуда қатнашушы волонтерлар бүгін Елена Ульяноваға бұршыған сұраулар. Бүгінгі шырашу да бек қызық болды, бек энергияға бой кішілер, алар бек тәжірибәлі кішілер, алар білен әңгеме құру бек қызықлы. Турыдан туры мәғлумат олабыз. Владимир Жириновскийның түбәк штабында сойлау алды кампаниясына оқырылап нәтиже шығаралар, хам соңғы 4 күнгі бұрышларына белгілейлер. Не планируем останавливаться на нашей работе. Біз әлігішіне тұқтатырға жиынмейбіз. Қазір Мәскеу білен бірлікті активистлер үшін онлайн оқулар бара. Бізге нешік агитация олып бару тұрында мисаллар жіберелер. Павел Грудинінің тарапдарлары ертегі оның өзін Қозанда күті буатнада агит материалларыны таратуына тәмамлылар. Бізге яңадан агитация материалары келді, оны таратырға жинабыз. Біздің бригадалар орындарда ішлеешек, шылайық дебатлар да давам еті. Шанышлы затлар қатнаша. Президентқа башқа кандидатлар Борис Титов, Георгий Явлинский, Ксения Собчак, Максим Сурайкин, Сергей Бабуринның штабларында да үш финиш ұзығына яқылнаша. Жымға агитация тамамлана, әш ембе сөйлау алдыннан тынышылық көне болып санала. Нияз Рахман, Рамзель Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Президент сайлауына сайлаушыларының иғтибары орта, мұны бүтін Россия жемағат фикірін үйрені өзегі 5-ші, 7-ші, 9-ші мартта оздырған текшіруден соң расылады. Олар сұраштырған кішілерінің 74%-ы сайлауға барашағын білдірген, небары 9% сұраштырылу шығына әліге білмем тауыш беру күні яқынлашқа шығалейтем деген. Әгер де сайлау яқындағы екшәмбі оздырылса, кім үшін тауыш берір едігіз? Владимир Путинны 69% сұраштырылу шығы, Павел Грудининны 7, Владимир Жириновскийны 5%, Борис Титов, Максим Сурайкин, Сергей Бабурин бергене процентқа да жетмей. Социологлар телефон аша 4000 кішіні сұраштырған.
Татарстанда есть активлық юғарырақ болашақты бүтін Россия жемағатшылық фикрін үйрені өзегі социологлар 78% сойлаушының участықларға келешегін форазлай. Біздің республикада Владимир Путин үшін 65% кіші тауыш берге жина, 8,7% Павел Грудинінің йоқларға мүмкен, 4,5% Владимир Жириновскіні. Ксения Собчакны Татарстанда 1,6% сойлаушы, Григорий Явлинскіні 1,2% сойлаушы йоқлайшы. Бірінші һәм 4 март күннәрендә телефон аша 1500 кеше сораштырыла, аларның 12% әле кем өчен тавыш бирүен ачыкламаган, шуңа Владимир Путинны сайлаучылар 81%-ка кадәр күтәрелү ихтималы дип фразлый социологлар. Демек, бу атна сайлау белән тәмамланыша, казанлылар президентны сайларга җыенамы? Аларның фикерен сораштык. Президентны сайларга барабыз. Үз тавышыбызны бирәсе килә. Решили в этом году сходить всей семьей, даже муж. Бүтін ғойлә белән барашақбыз, ирен башқа урында тіркелген иде, оңа да айттым, біздің участыққа біркітілерге, бірге барыр үшін. Барырға жиынан, ел башлығын сайларға керегенде, бүтін кішіге де тілейм, шулай ішлерге дейп. Барамыз енді, барға керек. Не ішін? Что бізге, ешерге, бағаларымызға, яқшы болыр үшін бүтінісі, бет ешерге. Это мой выбор, пойду голосовать. Сайлауға барам, президент үшін өзімнің тауыш бересі келе. Я с самого начала собиралась. Баштан ұқ барақа ойладым, хан барашақ мында ғориза язды менде еші орны бойынша сайлар үшін. Нет, не пойду. Бармим, мында ешемим, мындағы участыққа біркітілмедім де. Президент сайларға барамыз, семья бөле барам, ептешім өле бірге барам. Обязательно, хар уақыт, хар уақытта сайлаймыз. 18 март күні біз бүтін семья білем. Президент сайлауларына барыға жиынабыз. Президенттің сайлау күні Татарстанда шын бәйрәмге өріләшек. 18 март күні тауыш берген сайлаушылар автобустарда бушла йөри алачак. Участыққа ерақтан келушілер үшін үстеме 56 транспорт шарасы шығару қаралған. Сайлау кишін эстрада юлдызлары бізе ішек Валерий Миладзе, Элвин Грей, Салават хам, Егор Крит шақырулы. Сайлау білезегі тағын нинди үстінліклер бересін тулыра қайгіл бәдір динама. Шын мәгънәсендә тылсымлы браслет аны тауыш биргән һәр кешегә бирәләр. Моның өчен паспорт алып сайлау участогына барырга кирәк. Сайлап чыктың, беләзек кулда. 450 сайлау участогы янында авыл хуҗалыгы ярминкәсе дә узачак. Шуның теләгән әйберне арзан бәядән сатып алырга мөмкин. Әйтерге оныптым. Айдана выборы акциясы да узашақ. Әлгі хэштег білән өзіңді фотоға чырып, интернет шілтеріне қойырға керек. Айфон, айпад, гироскутер хәм башқа бөләкләр ұтарға мүмкін. Билетіңіз бар ма? Қайырлы күндер сізге. Сайлау күні жәмәғат транспортында білезігіңді көрсету де жетеп. Шәһәрнің тілесі қойсы жеріне бару қошлай. Қазанғыларының оңайлығы үшін шетте орнашқан тұрақ массивлардан келер үшін істеме 56 автобус қоралы. Бұ автобусларына кішілер өзлерінің сайлау участықларына бұшлау келе алалыр. Әқорар әйбірлер көп Қазанның 162 мәктәбінде, мәселен, бұшлай көргәзмелер. Менім Россия деп аталған шарада балаларының фото ижаты білен танышырға мүмкін. Әлмәтлілеріні де сайлау күнне түләусіз мәдәни хәм спорт шаралары күті. Бізнің Түбек музейінде, хәмінде картиналар галереясында хәр тіләгі болған кішіні ирекле күрту қаралған. Акциялар, кинофильмнар қарау, шулай оқ түрлі-түрлі викториналар, ойыннар. Буа халқы рәхәтләнеп, мұнша кіре алашақ сайлау күнне 50% ташлама. Балалар шәһәрчеге кино һәм мультфильмнар қарау бушлай. Буа театрында бүләккә 2 спектакль. Қазанлылар да мұңсуланып отырмаячақ. 18 марта на Казани арене пройдет интересная разнообразная концертная программа. 18 март Казан аренада халықны қызықлы программа күті. Актив ял, туқлану зоналары булашақ, алдыңғы жыршылар шығыш ясы. Валерий Миладзе, Егор Крид, Салават, Элвин Грей қатнашындағы грандиоз концерт Казан арена стадионында салют білен түгелленеше. Айгел Бәдрединова, Марат Сәйдгәрәев, Яңағы Сыр каналы. Шаңғышы ұстарақ мы, әлі сноуборшы мы? Тоналған кинофильмдегі бәхәс зүйе тауларында мүхімлігін юғалты. Бұ ялларда онда ғыдати болмаған ұзышлар өтті. Шаңғышы білен сноуборшылар өзара түгілі бір команды болып күштін аша. Президент Кубығына өткен ярышларына біздің хабаршылар бізді көзетті. Сергей иң үлкен қатнашушыларының бірсі, шаңғы білен дұслашуына енді 40 елден арты. Бүшік не бұвай спортсмені. Үлкен болсам да, өзімні әліккеге спортшы деп айта алмайым. Күшімнен келгенше шығыр сәсіяшақмын. Біздің команда үшін бүгін бүтін ғойлем жаната. Командасында ұнығы да бар, қызған ебары 12 еш, ләкен ол көплерге күндеш болырдай.
чтобы не было травм на трассе. После... А себе что хочешь? Успеха. Президент Кубок үшін 21 команда күресін ашты. Һәрберсінде 4-р кіші. Кем шаңғыда, кем сноубордта. Соревнование. Бір уақытта 2 команда старт ала. Командада 2 шаңғышы, хам 2 сноубордшы. Мұндай формат бізде бірінші тапқыр. Итак, синий трасса есть. Тауның тегізілігін, жеңілігін крошевелініқы білен теңілеушілер де болды. Һәр шоушыны финишта қол шауып қарсы алалар. Шикарно. Тау ескерткіш, үсте жел жоқ дерлік, ләкин қояш қана көзіне шағылдыра, әмме зиялыны түге. Жиңі өзлерін Зия Тау королдері деп атаған берді ішлеуші қызметкерлер командасы қолында. Хакимет органдары арасында біріншілікні экология һәм табиғи байлықлар министрлігі яулады. Тоже на этой трассе провести... Бізді әлі тағын бір зор идея туда шушоқ. Трассада сноуборд бойынша дүния кубогы ұздыру. Мұның үшін біздің бүтін мүмкінліклер де бар. Ярышушылар арасында күндешлікке қорағанда дұстылық хисі үстінірек шықты. Шаңғышылар да сноубордшылар да туғанлашып дерлік қайтып кеттілер. Юғарыслан районынан Илдар Сафиуллин, Айсулу Хафизова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Ең қызықлы спорта яңалықлары білен студия бізді Илдар Сафиуллин. Илдар, қайырлы кеш, рахмет сізсен. Қайырлы кеш, Фәнис. Урамда біздің енді күннен күн язды яқын айғаны сезілсе де, қышқы спорт түрін яратушы спортшылар әлі қыш білен саубалашасылары келмей, олар күннен күн мауық тұрғышырақ ярышларда өзлерінің ұсталықларын көрсетіп болуға тырыша. Спорттағы һәм башқа яңалықлар турында қысқа рекламадан соң дәвам етеріміз. Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Бұл күндерде Көния Кореяда өтуші қышқы паралимпия ойындарында Россия шаңғышылары үшінші медаліне яулады. Илданың яқлаушы Екатерина Румянцева екінші алтын медальмен бөлекленді. Татарстаннан Түбән Кама қызы Марта Зайнуллина 12 километрға ұзған шаңғы ярышында финишқа 4-ші келіп жетті. Яқташымыз қазір алдағы стартларға әзірлене. Шаңғы шоуға яратушылар Қозан марафонында ұсталықларын көрсетті. Қозан марафонын ең біріншілерден болып паралимпийшілер башлап жіберді. Бұл күндерде Көния Кореяда өтуші паралимпия ойындары барғанда бұл стартлар біздің спортшыларға рухи күш беріп тұру шарасы да дерге мүмкін. Мұнда финишқа ең бірінші Мәскеу егіті келіп жетті. Чуть-чуть прохладно. Салқынша, яқшы хава тұрышы, трасса оңайлы. Мен Қозан марафонында екінші тапқыр қатнашам. Жетекшілер түрлі ведомство басшылықлары VIP ярышта көз сынаса, Рифкат Миниханов шаңғы спорты білен көптен шұғылданса да Қозан марафонында бірінші тапқыр қатнашуы. Бұл ярышта ол призлы орында. Мен шаңғыда есем де әзес. Мұндай марафон турында білмедім. Іш ашайғы шақырға шығына интернетін ашып қарадым. Мен шаңғы бейрем, шаңғы бейрем өте. Бек әйбет әзірленген, әйбет трасса. Яшар көп, қарқларда яр жетешек. Олимпия ойындарында Татарстан спортшыларының медальлер еулап байтуы әлігі спорт түріне қызықсынуыны тағын да арттыра. Бұл енді тағын бір қабат расты, өзіміздің ешқандықны, өзіміздің шықшы кешкенайдан шықшы спортыны яратқанымызны. Мүмкіндіклер бар, келешекте планларымыз да бар. Соның үшін енді әлі бұл Қозан марафоны біздің үшін тағын да зорғына тәргіш берешек, Алла берсе. Әхмет Абай Сиражиев мұнда ең үлкен қатынашушы 90 яшын тұтырған дүния чемпионы яшлерден қолышмасқа тұрышам дей. Мұна олар білен бірге қатынашым меңа бір күш бере. Олар мұнда бет нехатты дұстылар. Чемпион һәм призерлар медальлерден тұш ақшыла табулеклерге де ие. Ең мүхімі жиңі түгіл мұнды ярышта қатынашып, оңай хис кешерішлер алу һәм көңілі етіп қышқы сезонына түгілдеу. Сочида фехтование бойынша Европа біріншілігі өтті. Татарстан данын яқлаушы Марта Мартенова шәхси ярыш нәтижелері бойынша бронза медаль білен бөлеклене. Республика спортшысы Германия, Венгрия қызларынан үстін шықты. Ярым финалда ол Италия вәкіліне ұттыра. Татарстанның тағын бір қызы Елі Мигнолина күміш медаль яулаған еді. Әліге мен әшінді яңалықылар едік, тибар ғылшын рәхмет, есен сау болығыз. Есенімізіз құрметті телевизор қорғышылар, эфирді хауа тұрышы шығарылышы. Республикамызда хауа шартлары әлені өзгермей, толырақ қысқағына мәғіліметтен соң. Хауа тұрышы шығарылыштың иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Даниил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша ясалған орзан бәйегі сифатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Даниил Мастер сіздің тілектеріңізді шыңға ашырар. Бары тек март айында 20% ташлама білен. Даниил Мастер Қозан шәһәрі Станиорама 23-йорт. Телефон 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы бойынша күн якын шығышта ояз хава, яуын түшінер көтілмей. Түнгі сағатлерді солқын болса да, күндіз жылы атмосфера тәсерінде температура шоқты көтерілі. Мондай хава шартлары яғынсында елда бұзлауықлар көтілі, иқтибарлырақ болсағыз еді. Түн якын шығышта да небар 7 градус солқын. Татарстанның түн яғы әгірже Мензеле Менделеевскеда ояз хава, яуын түшінер көтілмей. Шершембі күні де хава шартлары оңай соқлана, күн жылы ояз һәм қояшлы болашақ. Әсешембі түне күн батыш, орша көкмара болташта олмашынышан болатлы хава, температура минус 9 градус. Күне күн батыш, бұлғар, бұа шүпірәлді күн қояшлы болашақ, небары 5 градусқа қадар суық. Әтатарстанның өзек районары шестай нұрла тақысы бойда, түнлі солқын болса да күндіз температура 7 градусына тәшкелейді. Әлі солқын желдер есе әйтірсінлі ел жетмеген. Жылайда күннер жылы тоға таба бара, ұзақламай табиғатыбыз ешілтіске бұялыр. Башқалабыз Қозанда олмашынышан бұлытлы хава күтілі. Температура минус 10 градус. Күн яқтан орташа тезілікті жел. Атмосфера басама тіркіміш бағанасының 762 мм тәшкелейді. Хаваның шағыштырмаш адамлалығы 75%. Жерінің магнит қаратыныш. Бүгінгі хава тұрышы тұрына мінашылар, сізімлен мен Лесен Шарифуллин ойдым. Есенімен болығыз.